Тараздағы білдей береке базарының саудагерлері аймақ башысын іздеп әкімдік алдын торуылдап жүр. Қалаулары қарашүкей. Олар облыс әкіміне жанайқайын жеткіз алмай әлек. Айтуларынша базардың жаңа башысы кәсіпкерлерден миллиондарды талап еткен, ал ақша бермегендерді жылы орнынан қуып жатыр екен. Ұлдана Жұбай толықтырып айтып береді. Бір айдан бері береке базарынан береке қашты. Саудагерлердің сөзінше жаңа басшы келіп, кәсіпкерлерге күн көрсетпей жатыр екен. Базарды қайта жөндеуден өткіземін деп сатушылардан ақша талап етіпті. Аз емес, атасының құнын сұрат дейді. Болмашы 24 шаршы метр үшін 7 миллион теңге. Енді 120 саудагер аймақ әкімінің араша түскенін қалайды. Мына стройка басталады деді 5 күні. Сол кезде 2 миллион алып кеп төлейсіздер деді. Оған бізде 2 миллион тұрмақ 2 тиын жоқ. Әкелмесеңіздер контейнеріңізді алыңызда орынды босатасыздар дейді. Осы жылдың аяғына дейін бізде договор бар. Оған санаспайды, біздің кәсіпкерлермен санаспайды. Төбемізден жай түскендей болды. Міне бір аптаның көлемінде кәсіпкерлер 120 кәсіпкердің барлығы ауру болды. Халық енді не мертвый сезоннан енді шықты. Базарда тұрған оңай емес, оны білесіздер сіздер. Хозяине хозяинге базар өтіп атса егер. Неге халық оған кіна не қылу керек? Төлеу керек. Соқсын. Біз модернизация қарсы емеспіз. Ал бізге қаяқтағы жоқ 7 миллионды айтып жатыр. Базарды сатып алғаннан кейін ол білмеймін неге үйтіп жатыр. Олар базарды сатып алғаннан кейін ақшасын шығарып алайын деп жатыр ма? Білгендерін істеп жатыр. Ал базар басшысы ол ақшаны жеке басы үшін емес, сондағыларға жағдай жасау үшін сұратқанын айтты. Бір гектар аумаққа жаңа ғимарат салып, сатушыларды жайлы орынға жайғастырмақ. Ал шу шыққан жерге шұғыл жеткен атқамінерлер саудагерлерді сабырға шақырумен әлек болды. Инвестор өз ақшасына, қаражатына түбегейлі 100% өз ақшасын салатын болады. Екінші мәселе бұл кісілердің ана айтып отқан уәжі осы жылдың аяғына дейін қалдыруы болып отыр. Модернизация жасамай. Қала әкімі бар, әкімдігі бар, басқарма бар, сол жерде осын талқылаймыз. Оны қалай қыламыз? Биыл жасаймыз ба? Болмаса келесі жылы қалдырамыз деген сияқты. Ол ашық сұрақпен қалды. Қос тарап ортақ келісімге келу үшін тағы бір жиналыс жасайтын болды. Айта кетейік, биыл Таразда 3 бірдей базарды қайта жаңғырту жоспарланған. Ұлдана Жұбай, Еуразия бірінші арнасы, Тараздан.